Ассаламу алейкум баршаға. Менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздерге бауырдан жасалатын өте дәмді торттың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарамас бұрын менің каналыма жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Менің балаларым жолдасым бауырды мүлдем жемейді десем де болады. Ал бауыр өте пайдалы, білесіздер, гемоглобинді көтереді. Осылай дәмді етіп істеп беруді ұсындым. Өте керемет болып шықты. Ең алдымен бізге осындай бауыр қажет. Оны пленкасынан тазалап, жуып, осылай блендерден майдалап шығатын боламыз. Оның үстіне 2 жұмыртқамызды салып, осылай венчикпен жақсылап араластырамыз. Және де аздап тұз саламыз. Және де 1 пиала сүт. Сүттің температурасы маңызды емес. Және де оның үстіне осындай 1 пиала ұнды електен өткізіп салатын боламыз. Міне біздің қоспамыз дайын десек те болады. Оның үстіне 3 ас қасық сұйық май. Барлығын осылай араластырып, біркелкі етіп, біз тапамызды газге қоя берсек болады. Мен кәдімгі қимақ пісіретін тапаны алдым. Кез келген тапа бола береді. Дәл осылай қимақ пісіргенде етіп құйып шығамыз. Астын баяу етіп қоямыз. Өте жылдам піседі. Осылай міне жағылмаған жеріне жағып. Өте оңай, пісіруде оңай, дайындалу да оңай. Дәл осылай біртіндеп пісіріп алатын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге міндетті түрде ұнайды. Барлығын пісіріп алған соң мен салмасын дайындаймын. Ол үшін сұйық майды қыздырып, пиязды қуырып, оның үстіне паприка, қара бұрыш, аздап тұз және де теркадан өткен сәбізді қуырып, астын баяу етіп 5 минутқа қалдырамын. Міне біздің салмамыз дайын. Дәл осылай біздің пісіріп алған осындай бауырымызды үстіне майонез жағып, оның үстіне сәбізімізді қойып, дәл осылай қайталаймыз барлығын. Өте дәмді, керемет, дәміне сөз жоқ болып шығады. Ең соңында дәл осылай қойғаннан кейін жұмыртқаны теркадан өткіземін. Және де оның үстіне аскөк сеуіп сәндесеңіздер болады. Міне біздің бауырдан жасалған тортымыз дайын. Сіздерге ұнаса, комментарий жаза кетіңіздер. Сіздермен болған әйгерім. Менің каналыма жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Хош, сау болыңыздар.